Елімізде 18 қаңтардан бастап жоғарғы оқу орнының бірінші курс студенттері аралас форматта оқитын болады. Білім және ғылым вице-министрі Мирас Дәуленов осылай деп мәлімдеді. Бүгінгі таңда Қазақстанда 128 мың жоғарғы оқу орны жұмыс істейді. Ондағы студенттердің жалпы саны 620 мыңға жуық, ал бірінші курс студенттері 150 мыңнан астам. Вице-министрдің айтуынша, екінші, үшінші және төртінші курс студенттері білім алуды бұрынғысынша қашықтан жалғастырады. Лекция будет проводиться в онлайн формате. Нақтырақ айтқанда лекциялар онлайн форматта ұйымдастырылады, ал семинарлар, зертханалық және практикалық оқулар дәстүрлі форматта оқиды. Қазіргі таңда жоғары оқу орындарында тиісті санитарлық эпидемиологиялық режим бекітілген. Аудиторияларда студенттердің толымдылығы 40%-дан аспауы керек. Сонымен қатар қоңырау соғудың әртүрлі кестесі бекітіледі. Яғни бір нысанда оқитын студенттер бір-бірімен кезіге алатындай жағдай болмауы тиіс. Аудиториялардағы әлеуметтік қашықтықта қарастырылған, яғни парталардың арасын 2 шаршы метр бөліп тұруы тиіс. Сонымен қатар ауылды жерлерді және шағын қалаларда орналасқан колледждер өз студенттер үшін оқуды дәстүрлі форматта жалғастырады, ал қалған оқу ордаларында бірінші курс студенттер үшін білім алу аралас форматта ұйымдастырылады. Жатақханалар студенттерді 50% толымдылық бойынша қабылдауда. Мектептерге келетін болсақ, 3-90-нан бастап 9-11 сынып оқушылары штаттық форматта оқытыла бастады. Биыл еліміз бойынша бітіруші сыныптардағы оқушылардың саны 440 мыңнан астам. Қазақстандық мектептерде 3-90 кеше 11-ші қаңтар күні жоспарлы түрде басталды. 3-90 20 наурызға дейін жалғастырылатын болады. Бұл 90-да дәстүрлі форматта оқыту 2-90-дағыдай 1-5 кезекші сыныптарда жалпы білім беретін мектептерде және халықаралық мектептерде 1-7 сыныптарда дәстүрлі форматта оқыту қарастырылған. Сонымен қатар 2-90-дағыдай 300-ге дейінгі оқушысы бар мектептерде оқыту дәстүрлі форматта әрі қарай жалғастырылып келе жатыр. Осы 90-ның ерекшелігі 9-11 сыныптар жалпы білім беретін мектептерде және халықаралық мектептерде Назарбаев зияткерлік мектептерінде 10-12 мектеп бітіруші сыныптарда оқыту штаттық форматта жүргізілу басталды. Білім министрлігінің өкілдері әлеуметтік желілерде мектептерде телефонды пайдалануға тыйым салынатыны туралы ақпарат тарап жүргенін айтып, ол шындыққа жанаспайтынын жеткізді. Айтуларынша, смартфонға қатысты бұрынғы норма сақталады, алайда мектептер өздігімен смартфондарды пайдалануға шектеу қоюға қатысты шешім қабылдай алады екен. Олжас Айдарбек, Нұргелді Садуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.